Амансыздар мағайын. Бұл біздің үй. Жақында әлеуметтік желі арқылы тараған балабақшадағы жағдай жұртшылықтың жағасын ұстатты. Балаға қол көтерген тәрбиешінің бұл әрекеті әшкере болып, қызметінен де қуылды. Бірақ бұл жағдайды көрген көп ата-ананың көңілінде күдік пайда болды. Балабақшада баламызды кім тәрбиелеп жүр? Ол қандай тәрбие беріп жатыр? Балабақша қызметкерлеріне қаншалықты сенім артуға болады? Бұл сауалдардың жауабын бүгін біздің үйде талқылайтын боламыз. Сенің балаңды да өлтіреміз, өзіңді да аямаймыз деп жазылған. Бұл жерде енді ол жаппай осылай, балабақшалар осылай деп пікір туғызатын әңгіме туғызудың қажеті жоқ. Агрессиясын бала арқылы шығарып отыр. Ол халыққа жағдай жасап ашылғаннан кейін қазір ол балабақшаны жауап тұтамайды ғой. Бұл ертеңгілік деп айта алмаймын. Бұл жерде өзара тәрбиешілер ма жоқ әлде жастар өздері жоқ наурыз деп тұр ғой мереке. Жоқ наурыз десе жоқ наурыз десе наурыз. Кейбір ретінде костюм киіп алған араларында балалар жүр мінеке. Ол сіз 100 жерден камера қойыңыз. Бала сіздің ішіңіздегі жан дүниеңіздің бәрін көріп тұрады. Қымбатты қонақтар, студияға қош келдіңіздер. Бала бауыр еті деп жатамыз, иә. Осы бауыр етіміз қаншалықты балабақшада, қаншалықты қандай тәрбие алып жатыр, қаншалықты мейірім көріп жатыр. Осы жағын бүгін біз сіздермен біраз сөйлесіп, сұхбаттасып көреміз. Біздің студиямызда Мейрамгүл Имашева келіп отыр, иә. Қызыңыз қай балабақшаға барады, қандай жағдай орын алды, өзіңіз толық айтып берсеңіз. Бұл жағдай, иә, біздің тұңғыш қызымызбен болған жағдай болатын. Оның 3 жасында, қазір енді 6 жаста, Құдайға шүкір. Оның 3 жасында болған оқиға. Жекеменшік балабақшаға барған болатынбыз. Сол жекеменшік балабақшамызға көңіліміз әбден толып, жақсы барып жүргенбіз негізі. Бірақ бір күндердің бір күнінде осы қызымыз денесі, яғни аяқтары бір жырылған, бір тыртықтар пайда болды аяқтарында. Оны басында мән бермейміз, бала ғой, ойнап жүріп та ауыртып алатын шығар деп. Бір күні енді тағы да сұрадық, бұл неге енді осындай аяғың үнемі осындай бір жарақат алып жүресің, не себепті деп. Балам ол кезде жақсы сөйлейді, ол айтады да, мен төсегімнен құлаймын, сосын төсегімнің астындағы сурма, енді осының тартпасы бар екен, сол ашық тұрады, соған аяғымды жырып алам деп. Жарайды, енді таңертең апарған кезде апайларына айтпаймын ба, енді осылай балам төсектен құлайды екен, сурмаларыңыз ашық тұр екен, көрейікші деп. Барып көрсек, арасында шынымен де жаңағы сурмалар ашық тұр екен. Ашық тұрғанда енді бір сынып қалған сурма болу керек, ары қарай жылжытылмайды. Осыған біздің баламыз енді күнде құлап, осыған жарақатталады екен десек, жарайды енді деп апайлар оны бір алып тастаймыз, негізі жөндейміз деп келістік та, енді бізді алаңсыз жұмысымызға кете бердік. Жекеменшік дедіңіз ғой, балабақша? Жекеменшік, шағын ғана балабақша, ол пәтерде орналасқан балабақша болатын. Содан кейін біз енді баламызды қалдырып жұмысымызға кеттік. Енді кешке тағы да баламызды алып үйімізге келіп, енді жайбарақат жүрген кезімізде телефоныма бір хабарлама келді. Хабарламада құр номер, аты жөні жазылмаған. Енді хабарлама енді жағымды деп айтуға болмайды. Толы мазмұны қандай болды? Мазмұны енді адам түршігерлік мазмұн. Менің атымды атап тұрып, сен кіммен байланысқанды білмей тұрсың, сенің балаңды да өлтіреміз, өзіңді да аямаймыз, жүрген көлігіңді да танимыз, көлігіңді өртеймін деп жазылған. Мәссаған. Иә, сен үнемі наразы болып жүресің біздерге, ешқашан да бір көңілің толмай жүреді біздерге деп, сондай неше түрлі қоқан лоқы ауыр-ауыр сөздерді жазып жіберген екен. Біз бірден сол номерге звондап, телефон шалсек, сөндіріп қойған. Көтермейді. Көтермейді. Енді бір күн енді әрине жолдасымыз екеміз қатты секем алып қалдық, қорқып қалдық. Бұл не жағдай? Енді түсіндік, бұл балабақшадан келген дүние екен. Бірден түсіндік. Енді келесі күні баламызды апарған жоқпыз бақшаға міндетті түрде. Енді апармасаңыз да барып, соны анықтап алуға тырысқан шығарсыздар. Содан кейін бардым. Иә, өзім бардым, тағы да енді өз өзімді ұстап, енді тағы да бардым, бұл не жағдай, бұндай осындай маған смс хабарлама келді деп. Олар әрине бас тартты, бұл біз емес, бұл мүмкін емес, біздің балабақшаның тәрбиешілері ондай емес деп. Кім жазғанын сіз анықтадыңыз ба сол кезде? Мен анықтадым, олар өйткені өздері ұстап берді. Келесі күні маған сол балабақшаның меңгерушісінің жолдасы звондады. Мен осы балабақшаның заңгерімін, осы меңгерушінің жолдасымын деп, осындай жағдай болғанын естіп жатырмын, сізден кешірім сұраймын деп. Содан мен айттым, енді сіздер ғой осыны маған жазып отырған.
балабақшаны менгерушісі да болар, мүмкін сіздің жолдасыңыз да осыны жазған. Қайсың екен, мен анық білмей тұрым, бірақ неге осылай жазасыздыр? Мен сіздерге ешқандай бір ауыр сөзді айтқан жоқпын, құр осында ескерту жасадым. Оным рас, енді жасадым ескерту. Енді мен өз баламын үшін алаңдауым керек қой енді. Сол балабақшаны менгерушісі жазып па, сізге әлде тәрбиеші ма? Олар енді тәрбиешіге жапты сол жаланы, бірақ тәрбиешілер шындап келген кезде маған енді тұспалдап айтты, енді бұл менгерушінің өзі болар деп. Білесіздер ма, мен сол кезде енді қатты әрине ренжідім де, соған толқыдым, қорықтым да. Шыны керек, біз қорықтық. Біз жаңағы үш жасар қызымызды, баламызды үйде енді әлпештеп отырған баламызды бір жерге беруге де қорқып қалдық бір жағынан. Біз содан соң бір 10 күндей демалыс алып үйде отырдық. Ары жазып көрдіңіздер ме? Ары жазып көрдік. Бір екі үш күн өтті, мен өз өзімді де кішкене сабырлыққа шақырдым да, жаңағы сол арызымнан да ешқандай хабар болмай қалды бір жағынан. Сіз енді ол балабақшаға баратын кезде сіз анықтап бердіңіз, қандай балабақша, кімдер тәрбиеленуші болып жұмыс жасайды, ресми тіркелген ба, тіркелмеген ба, осы жағын мәлімет бердіңіз? Бұл балабақшаны білесіздер ма, осы қызымды енді балабақшаға береміз деп шешкен кезден, енді қазір ғаламтор бар, ғаламтордан бастап іздей бастадым. Таптым ол балабақша, былай суреттері де бәрі жағымды екен, әп әдемі, адамдардың пікірлері де жазған жаман емес. Содан соң өзім барып та көрдім, жақсы бір үйде орналасқан, Сарыарқа даңғылында. Содан соң енді барлығы ұнады, менің алдына шыққан жаңағы әкімші қыз да, енді апайлары. Мен сіздің сөзіңізден түсінгенім, сізге Қоқан Лоққымен хат жазған адамның кім екенін нақты анықталмаған. Анықталмаған, енді солай болып тұр, бірақ өзімді іштей біліп тұрмын. Бұл жерде енді бұл сол Қоқан Лоққы хат жазған адамның мүмкін сол балабақшаның менгерушісіне деген кек сақтап қалу мақсатында, өшалу мақсатында, арандату мақсатында жазылуы да мүмкін. Болмаса жаңағы тәрбиешіге дегенде сондай бір дұрыс емес пікір қалыптасып қалып, сондай тәрбиешілердің бір-бірінің арасына от салу мақсатында да болып қалуы мүмкін. Бұл жерде нақты ұсталмағандықтан ешкімді жазықсыз аты жөнін айтып жүргенге тағы болмайтын сияқты менің ойымша. Бірақ ары жазып, артынан оның іздеген... Иә, сол адам табу қажет пе еді деп ойлаймын. Жеткізу керек. Қазір енді көбінесе қоғамда біз кешіре салдық, құрсын өзім балам аман шықты дейміз де қоя саламыз. Басқа жұрттың балалары үшін. Мүмкін, бірақ біз одан кейін сол бақшаға үзілді кесілді баруға бас тарттық. Барғанда жоқ, содан соң енді біз басқа балабақшаға біз баруға да қорықтық. Балабақшадағы жағдай жұртшылықтың жағасын ұстатты. Сенің балаңды да өлтіреміз, өзіңді да аямаймыз деп жазылған. Бұл жерде енді ол жаппай осылай, балабақшалар осылай деген пікір туғызатын әңгіме туғызуға қажет жоқ. Агрессиясын бала арқылы шығарып отыр. Ол халыққа жағдай жасап ашылғаннан кейін қазір ол балабақшаны жауап тұтамайды ғой. Бұл ертеңгілік деп айта алмаймын. Бұл жерде өзара тәрбиешілер, жоқ әлде жастар өздері. Жоқ, наурыз деп тұр ғой мереке. Жоқ, наурыз десе, наурыз. Кейпкер ретінде костюм киіп алған, араларында балалар жүр мінеке. Ол сіз 100 жерден камера қойыңыз. Бала сіздің ішіңіздегі жан дүниеңіз бәрін көріп тұрады. Арамызда мектепке дейінгі балалық шақ республикалық орталығының директоры отыры Бижан ханым. Қош келдіңіз, сізді сөзге тартайын. Жаңа Мейрамгүл ханымның оқиғасын естідіңіз, бұған пікіріңізді естісек. Бұл оқиға қашан болғаны белгісіз. Қашан болды? Бұл 2013 жылы болды. 2013 жылы болған. Енді ол дер кезінде сол баса ашылмағасын бұл әңгіменің. Бірақ ол әрине түрткідей болып тұрған шығар, басқа да жағдайларға байланысты. Екіншіден өзінің әңгімесіне қарап отырсақ, Айнұр ханым айтқандай анықталмаған кім, сол балабақшаның педагогтары ма, жоқ әлде оны құрылтайшысы ма, жоқ әлде оны заңгер ма, жоқ әлде тіпті өздерінің жора жолдастарының ішіндегі өздерін бір қызғаныш танытқан басқа адам ба, бұл жерде анық емес бұл. Сондықтан оның атын атап түсін түсте ұстап алмағаннан кейін бұл жерде енді ол жаппай осылай балабақшалар осылай деген пікір туғызатын әңгіме туғызудың қажеті жоқ. Бижан ханым, онда басқаша сұрақ қояйық. Бұл жекеменшік балабақша болды. Осы жекеменшік балабақшалардың қызметкерлеріне қаншалықты қадағалау болып жатыр, бақылау? Жақсы, мен былай айтайын. Жекеменшік балабақшалар қазір өте көп ашылуда. Заңнамаға сәйкес ол ұйым ашылғаннан кейін арнайы құзырлы органдарға тіркелген кезде олардың талап ететін құжаттар қандай? Ол балабақша балабақшаға сәйкес па? Жалпы бала тәрбиесіне, баланың дамуына жағдай жасалған ба? Тағы да жаңағы санитарлық жағдайлар келген сәйкес келем. Бұның бәрі тексеріледі. Ал қызметкерлері ше? Екінші жағы. Қызметкерлері ол міндетті түрде ақпарат береді.
құзырлы органға. Менің осыншама қызметкерім бар, педагогым. Оның мынандай өтілі бар, мынандай категориясы бар, оның бәрі беріледі. Бізде білім министрлігінде комитет бар. Білім саласындағы бақылауды жүзеге асыратын комитет. Сол комитеттің әрбір аймақтарда департамент бар. Сол бақылау департаменті тікелей осы ашылып жатқан ұйымдардың жұмыс тәртібі, жұмыс кестесі, жұмыс бағыты, оның аттестациясы дан өтуі және онда қызмет етіп жатқан педагогтардың сәрекетіне толық басшылық жасайды, бақылау жасайды. Ал енді жаңағындай жағдай болғанда Мейрамкүлдің басындағы жағдай. Бұл 13-ші жыл бұл департамент жұмыс істеп тұрған, одан да бұрын құрылған департамент. Ендеше ең болмаса сол құзырлы органға Мейрамкүл шағымдану керек пе еді? Бижан ханым айтып қалды, заң өкілдері де қадағалайды деп. Біздің студиямызда Жанна Мұхамеджанова отыр, заңгер, прокуратура саласынан келіп отыр. Сіз айтсаңыз, жалпы біздегі балабақшаларды қаншалықты қадағалайсыздар? Прокуратура органдары тікелей қадағалады. Ой, отделдер бар ғой, яғни бөлімшелер. Сол общий надзорда мысалы біздің жоғарғы органдардан, яғни қалалық прокуратурадан нұсқаулар түсіп отырады. Сонда нұсқауларда мысалы тікелей мысалы мектептер тексерді немесе балабақшалар тексерілдіңдер деген тікелей нұсқаулар болуы мүмкін. Сол бойынша ғана тексерушілер ғой, иә? Ал жалпы осы балабақшаларда орын алып жүрген заң бұзушылықтар саны қандай қазір? Тіркеліп жүр ме өзі? Иә, әрине тіркеледі. Бізде 2015 жылы жаңа қылмыстық кодекс қабылданды, жаңа заңнамалар енгізілді. Сол бойынша мысалы шағым түсті ме, бірден тіркелінеді. Бірден, яғни қылмыстық іс тіркелініп, ол бойынша тергеу әрекеттері жүргізіле бастайды. Осы орайда бірден осы жаңа шағымды алып барып жазам деген өзінде аудандық ішкі істер департаментіне мен бірнеше күн барған шығармын, сол жерге кіріп сол жаңа арызымды жазайын деп, тіпті колл-центрларына да звондадым. Енді бұл не сұмдық, бұл не масқара, мен келіп осындай жағдайымды енді арызды жаза алмай отырмын, бұл не масқара деп. Ол 2013 жылы болған оқиға болғандықтан, яғни сіздерге айтады, 3 күн алдын ала тергеу әрекеттерін жүргіземіз, содан кейін ғана қылмыс құрамы бар ма, жоқ па, сол белгілі болса, қылмыс құрамы болса, онда уже сол іске нөмір белгіленіп, ол бойынша қылмыс құрамы болмай тұр ғой сонда да, солардың қарауынша. Яғни, сізге неге жауап бермеген енді ол жағынан мен білмедім. Арамызда 67-ші балабақшаның меңгерушісі отыр, Фарида ханым. Фарида Амангелдіқызы, сізге сұрақ қойсақ, осындай тексерістер бола ма балабақшада негізі? Балабақшаларда, мемлекеттік балабақшаларда соның ішінде тексерістер болып тұрады. Болған жағдайда қандай тексерістер? Тек шағым түскен ғана кезде ме, әлде тексерістер жоспарға сай білім басқармасын тарапынан халыққа қызмет ету, жаңағы баламен жұмыс барысындағы жұмыстың қаншалықты сапалығын тексеру, мемлекеттік аттестациядан өткізу балабақшаны, ол балабақшаның жұмыс сапатқан жұмысы, балаға беріпватқан тәрбиесі, бағдарлама талаптарына сай ма, сай емес па, соны білу мақсатында бақылау департаментінің тарапынан жылына 5 жыл сайын жоспар құрылып, сол арнайы бекітілген жоспарға сай аттестация өткізіледі. Жарайды, енді ол сырттай келген тексеріс қой. Енді сіз өзіңіз балабақшаны басқарып отырғаннан кейін осындай олқылықтар жаңа Мейрамкүл ханымдағыдай орын алмас үшін тәрбиешілермен қандай жұмыс атқарасыздар? Біздерде енді ондай мемлекеттік балабақша тарапынан сирек кездеседі деп айта аламын енді. Біздер ондай немен кездесіп көрген жоқпыз. Бірақ ондай нелердің болатын жайлардың алдын алу үшін көптеген жұмыстар жүреді ғой. Бұл жерде қазір енді мынау ата-анамен жұмысты жақсы жандандырамыз біздер. Көп ата-аналар жастар. Жас болып, ол баланы балабақша әкелгенде, біз тек қана баланы ғана тәрбиелеп қоймаймыз. Сол ата-анаменен 200 бала болса, 200 мамасы, 200 папасы, 200 атасы, 200 әжесімен жұмыс жасаймыз. Ол жұмысты жоспарлаймыз, ол жұмысты жыл бойына қалай іске асырамыз. Бөліп-бөліп, қазір неше түрлі жұмыстың әдіс-тәсілдері бар. Жан-жақтан келіп жатқан, басқа мемлекеттердің келіп жатқан тәжірибе алмасу мақсатындағы жұмысты тереңдетіп, баланы қайткенде білім сапасын, тәрбие сапасын жақсарту мақсатында
мақсатында қолданамыз. Біздің енді қозғап отырған жағдайымыз балабақшада болып жататын жаңа келеңсіз оқиғалар деп жатырмыз, иә, заң бұзушылықтар. Енді сіз жалпылама былай айтып жатырсыз ғой, біз балабақшадағы берілетін тәртіпке, берілетін білімге ешкімнің күмәні жоқ. Қазіргі заман дамыған заман ғой, білім жақсы беріледі. Балабақшаға барған балалар қазір тіпті үш тілде сайрап шығып жатқан балалар бар, иә, уақыттарын тиімді өткізеді. Қазір енді әлеуметтік желіде біз өзі көп отыратындықтан байқаймыз, өте көп жаңағы тәрбиешілердің балаларға қысым көрсетуі, психологиялық тұрғыдан жаңа қысым жасап жатады, иә. Осы тұрғыдан мысалы үшін балаңызды балабақшаға бердіңіз, иә, ешқандай ата-ана ол жердегі бердім, тәрбиеші жақсы, меңгеруші жақсы, тамақ жақсы беріледі, болды, осыған сүйенеді де кете береміз, оның ішінде не болып жатыр? Мүмкін ұйықтайтын кезде оны шымшитын шығар, мүмкін оған қорқынышты сөздер айтатын шығар. Біз осыны білмейміз. Біз осы жағына кішкентай ғана бала ол сөйлей алмауы да мүмкін, иә, көп ойын жеткізе алмауы да мүмкін. Бала деген не, ол нәзік гүл сияқты, түсіне бассаң ол сол атта қалады мысалы, иә. Осы жағын біз талқылағымыз келеді. Бүгін енді балабақшалардың бірнеше өкілдері келіп отыр. Біздің сұрағымыздың келгені, иә, олардың енді балабақшаға әрине көшедегі адамды алмайсыздар, иә, білімі бар адам келеді, сауатты білімді адам келеді. Психологиялық жағынан қаншалықты ол өз-өзін ұстай алады, осы жағына мән бересіздер ме? Мінез құлқына мән бересіздер ме? Әрине мән береміз. Біздер енді кез келген қандай талаптармен қабылданады тәрбиеші? Маманды балабақшаға қабылдаған уақытында біз ол келіп жатқан маман жас болған жағдайда тәжірибесі бар ма, әкелген өзінің жаңағы біздерге беріп тұрған резюмесі арқылы қабылдаймыз. Әртүрлі тақырыпта тәрбиешіменен әңгімелесеміз. Егер де ол тәрбиешінің тәжірибесі аз болып, жас маман болып келіп жатса, біз қайткен күнде ол кісіге 1-7-ден 10 күнге дейін ана адаптациялық период дейді ғой, содан өту үшін мүмкіндік жасаймыз. Кішкене бақылап көреміз, топқа жібереміз. Бірден ол міндетті түрде жас маман болып келген уақытында білімі жоғары болғанның өзінде де біз ол кісіні, сен алдымен мына жұмысты жаса, тәрбиешінің көмекшісі бол, мына кісі тәжірибелі маман, осының қасында кішкене үйрен, іскерлігі өте көп, әрі қарай сосын шақырып алып сұраймыз өзіміз. Коллективтің алдында ол кісінің жаңағы құзырлығын, жаңағы өзінің жеке басына не нұқсан келтірмей, жаңағы қасына қосып берген тәжірибесі бар маманды шақырып алып, үшеуіміз отырып сөйлесеміз, әдіскерімізді шақырамыз, қалай мына кісі, алып кете ала ма, баланы сені тапсыруға болады ма деген жағдайлар біздерде қарастырылады. Ол енді ақиқат, ол өтірік нәрсе емес. Өйткені біздер мына күнделікті жаңағы Мейрамгүлдің жағдайындай жағдайдың алдын алуымыз керек, оны болдырмауға жағдай жасауымыз керек. Келген әрбір ата анаменен де біз жеке жұмыс жүргіземіз. Балабақшадағы жағдай жұртшылықтың жағасын ұстатты. Сенің балаңды да өлтіреміз, өзіңді да аямаймыз деп жазылған. Бұл жерде енді ол жаппай осылай балабақшалар осылай деп пікір туғызатын әңгіме туғызудың қажеті жоқ. Агрессиясын бала арқылы шығарып отыр. Ол халыққа жағдай жасап ашылғаннан кейін қазір ол балабақшаны жауып тастамайды ғой. Бұл ертеңгілік деп айта алмаймын. Бұл жерде өзара тәрбиешілер ма, жоқ әлде жастар өздері? Жоқ, наурыз деп тұр ғой мереке. Жоқ, наурыз десе, жоқ, наурыз десе, наурыз. Кепке ретінде костюм киіп алған, араларында балалар жүр мінекей. Ол сіз 100 жерден камера қойыңыз. Бала сіздің ішіңіздегі жан дүниеңіздің бәрін көріп тұрады. Айгүл апа, сіз апарып жүрген балабақшаға көңіліңіз тола ма? Толады. Тамақтану жағы? Толады, себебі мен өзім барып, өзім бақылаймын. Себебі бір инцидент болды, енді айтсам да айтпадым, енді мен Розмасудыны кешірер. Ұйықтайтын жер, ойнайтын жер, ас ішетін жер, тек физкультура екінші не деп. Бәрі бір жерде дейсіз ғой. Бір жерде. Соны неге ойластырмайсыңдар? Балабақша жеке меншік пе? Қандай балабақша? Жоқ, мемлекетті, салтанат. Біздің қазіргі балабақшалардың барлығы типтік. Жатын бөлмесі бөлек, шетін, ас шетін орны бөлек, ойын бөлмесі бөлек, спорт залы бар. Және оның кейбір балабақшаларда спорт залы мен музыка екеуі бірге. Сол ғой. Сол. Пригородный да солған жатады, бірақ тек қана оның ғимаратының ескерілуі болмаса. Ал бірақ тарлау болатыны қазір балалардың толымдылығы асып кетті өзінің межесінен. Орын жетпей жатыр. Орын жетпей жатыр. Бірақ бұл мәселені шешудің де біз жолдарын қарастырып отырмыз. Талап бойынша топта қанша бала болу керек? 25. 25-ден аспау. Бірақ мен пригородный өзі, бірақ балабақша сол аймақтағы. Қазір Астана қаласы бойынша барлық балабақшалар толып тұр. Сондықтан да сыймай жатыр. Сондықтан бұл кісінің айтып отырғаны, ол жерде баланың толымдылығы бұл кісіге ананың барлығы тар болып көрініп тұр ғой, бәрі бір жерде жататын сияқты. Олай емес. Ол типтік балабақша, оларда жатын орны да бөлек, ойын бөлмесі де бөлек.
Бірақ ата-аналары кіргенде солай көрінетін шығар. Бірақ оны біз тағы да көрерменде. Мен айтайын, мен көбіне өзім алам. Ешке қарай мен алғанда, мен әңгімелесе, мен сөйлесе, мен нетем сонда. Бір жұмадай менің балам, мені бір бала постоянно ұрады. Сосын мен оларға айттым, мына бала деген бір емес, екі емес, бір жұма болды. Осы немене мына көзіне тығып алған нені ручканы. Сосын айттым, Алихан, сен өзің әверін, соны нетіп жүрген шығарсын деп. Сосын келіп айттым, жоқ, бар бізде бір бала, от сондай әліміз келмейді деді. Мен айттым, бұл не алған бала? Әліміз келмейтін. Көрсетіңізші маған деп. Екінші шымаға кетті, көре алмаймын, жылдам алып кетеді. Сосын айттым, бұл қалай, мен не көре алмаймын ол баланы. Оказывается, оның мамасы воспитатель анда. Тәрбиешімен олды өтесінші? Бөтен группыда. Көбіне анда алады тәрбиеші болып, сосын ана ненчик болып кіреді. Неге? Сіздер тест дейсіндер ме? Қалай жаңа айтып отырсыңыз, тергейміз деп. Мен оған шамбаймын тергейтінге. Себебі бәрін тергейтінде алатында заведующий ғой, сол меңгеруші ғой, сол садиктің. Сендер ана 67-тен келіп, мына бізден бізге няня алып бермейсіз ғой, я воспитатель алмайсыз ғой. Бір адам үшін барлығын ойтып айтуға болмайды. Ол енді бес саусақта бірдей емес қой. Ол әріптестердің ішінде оқып алғанда бар, шынайы диплом сатып алғанда бар, былай қараған уақытында. Ол енді кім біледі? Ол меңгеруші ана кісіге сеніп, екі көзіне қарап алады. Біздер айтамыз, сіз мына жұмыс жасап отырсыз ба? Жұмысыңыз жасаған ақшаңызды алып тұрсыз. Осыған сіз өзіңіз біліп келдіңіз. Осы мамандықты жақсы таңдадыңыз сіз дейміз. Сондықтан таңдағаннан кейін сіз мына ереже талаптарына сай жұмыс жасаңыз. Жаңа Бижан Құрманғалин айтып кеткендей, 217-ші бекітілген постановление бойынша 23 мартта 2015 жылғы санпин бар. Сол санпиннің талаптарын біздер орындауға міндеттіміз. Өткен ол санпинмен орындамасақ, онда балабақша жұмыс жасай алмайды. Мына жекеменшік балабақшалардың өздері лицензия болмағанның өзінде де оларға міндетті түрде қорытындалады. Ол қорытындалмас бұрын ол балабақшаның барлығын тексереді. Енді сіздің жаңа пригород шетжақ қой, ол кезде, может быть, алғашқы ашылған балабақша шығар, халықтың сұранысымен ашылған шығар. Я, сондықтан ол халыққа жағдай жасап ашылғаннан кейін, қазір ол балабақшаны жауап тұстамайды ғой. Әрі қарай жұмыс жасап, ішінде қызметкерлер жұмысын көрсеткеннен кейін, ол енді іші тар, мәжір бұлай, мынау келмейді. Ол сол кезде жоқтан бар жасап, сіздерге жақсы жасап. Амангелді қызы, біз енді мемлекеттік балабақшадағы жағдайларды айтып жатырмыз, енді жекеменшікке де оралайық, иә, біздің ортамызда Бәтес Шайкенова ханым отыр. Апай, өзіңіз айтсаңыз, сіздің балабақшада осы қаншалықты қауіпсіздік сақталынған, қаншалықты мән бересіздер, тәжірибешілердің біліктілігіне қаншалықты мән бересіздер, қаншалықты жиі тексересіздер? Балабақшада біз мән береміз. Өйткені ол баланың өмірі. Бірақ оған мені жаңағыдай айтып отырған кезде, кей кездерде шынында да ата-анамен түсінбеушілік болып қалады. Кей кездерде тәрбиешімен түсінбеушілік болып қалады. Ол әрбір адамның өзінің адамгершілік санатына байланысты болады. Неге десеңіз, мысалы, кейде бір болады, тәрбиешіде ол үйінен келеді. Кейде бір реніштері болады, балаға шығарып қалады. Бізде болды, қаншама жағдайлар болды. Біз қадағалаймыз. Жағдайлар болды, нақты айта аласыз? Мысалы, мен осы оқу жылының басына келген кезде, бір-екі ата-ана маған өзіме сөйлесіп жүресіз. Өзіме асығып кетіп бара жатсам да мен ата-аналармен сөйлесіп, қалай сізге ұнап жатыр ма, қандай жағдайда жүрсіз деп. Сол кезде олар айтады, менің баламды солай ренжітіп жатыр ма деп. Содан мен барып өзім қадағалаймын ылғи, өзім қадағалаймын, байқаймын. Үстінен түсіп сол тәрбиешіге айтам мен, сен мынаны дұрыс істемей жатсың, сен мына балаға неге ренжітіп жатырсың деген әңгімелер туады. Ол болады, сіз өзіміз үшін жұмыс істеп жатырмыз. Жекеменшік қой, Бәтес? Иә, жекеменшік. Бейнебақылау камералары бар ма бөлмелерде? Жоқ, біз бейнебақылау камералар болған жоқ. Бейнебақылау камералар деген ол тұрады, оны тұрған күннің өзінде де істеймін деген адам істейді. Бірақ біз, мен биылғы жылы үлкен кісілерді алдым. Үлкен кісілермен жастарды алдым. Өйткені міне, елудің айналасындағы адамдар адам балаларға бала деп қарайды, жан ашып қарайды. Жас үлкен. А жастар, олар жұмыс деп қарайды. Сіздердің балабақшаларыңызды қаншалықты жиі тексеріп тұрады? Жаңа тексерістер жайлы әңгіме қозғап едік қой. Айына бір рет пе, жылына екі рет пе, қалай? 15-ші жылы прокуратурадан тексеріс болған кезде түгел санпиннің не пожарный частін түгел тексерілді. Бүкіл балалардың қауіпсіздігі қалай тексеріп? Балалардың қауіпсіздігі көзіміздің алдындағы балаларға. Сіз жаңа айттыңыз, бізде камералар қойылмайды деп айтылып қалды. Бижан ханым, жаңа сізге де осы сұрақты қояйын деп ойлаған. Мысалы үшін, камералар мемлекеттік балабақшаларға қойылады, мен қателеспесем. Камера міндетті түрде болу керек. Міндетті түрде қойылады. Енді
камера қойылды, ол камераға баланың балабақшада не істегені, не қойғаны бәрі жазылады, е? Осы камерадағы жаңағы жазылған записті кім тексереді бізде? Біздерге мына типтік балабақша болғаннан кейін шағын бөлме бекітіліп берілген, сол жерде барлық мониторлар тұрады, оның астында процессорлар тұрады, код менің өзімде болады, жаңа охранада болады, сосын шаруашылық меңгерушінде болады. Қанша уақытқа сақталады? Бір айға сақталады. Бір ата-ана жаңағыдай мына кісінің жағдайындай жалбысап келді ма, маған сразу телефон соғады. Мен жұмыста болу міндеттімін, болмай қалған жағдайды. Мен сосын уже пароль жатқа білем, ашыңызда көрсетіңіз дейм, тұғатын ештеме жоқ, сосын атанаға күтіңіз дейм. Ана ситуация болған көзің алдында тұрғаннан көрген атана, болып атысқа, тәрбиеші кінәлі болып атысқа, көзімен көреді. Түсіндік сөзіңіз бір Бижан ханымға қойыншы, жаңа естідіңіз де камера қойылады деді. Яғни бұл кісілер өздері үшін қойылады, өздері қадағалайды. Яғни ол записті одан осы балабақшаның меңгерушісінен жоғарғы жақта ешкім қарамайтын сияқты, иә? Сіздер қалайсыздар ма, балабақшаларда осы қадағалап отыратын бар ма сіздерде бөлімше ма? Мен жаңа айттым ғой, енді бақылау департаменті бар деп. Сол записті қарайсыздар ма? Запис қарайма, олардың не болмаса жұмысын барып тексере ма, жоқ әлде бүкіл документтерін алғызып тексере ма, олардың құзырындағы жұмысы. Если қазір жаңағындай жағдай болса, әрине оның записі бар, басқасы бар, түгел алып тексеріледі де, оның негізі табылады қалай болса да. Мына қазір апай айтып отырғандай ситуация болса, оның бәрі қаралады. Егер де сол адам шағымданатын болса, өкінішке орай қазіргі айтып отырған әңгіме ешқайда шағымданбай, тек қана біздің үйде айтылып отыр. Жаңа біз жеке меншік балабақшада ешқандай камера жоқ деді, ол жақты қалай бақылайды сіздер? Камерасыз ол жақта мысалы мәселе менің жаңағы айтып отқанда мәселе ол камерада емес дедім. Мәселе адамгершілік. Жоқ, адамгершілік болғанда сізде мысалы сіз жоқ, бізде енді тәрбиешілерді қарайтын бізде әдіскерлер бар. Сол әдіскер күні бойы ол топтағы балалардың жағдайын қарап жүреді. Оны мысалы мен біз кішігірім жеке меншік болып жатқандықтан ол жеке тұрған коттеджде салынып істелініп жатқан балабақша. Енді оның ішінде өзі айналдырған 5 бала. Мемлекеттік балабақшада мысалы 12 топ па, 15 топ па, ол көпшілік. Ол көпшілік. Ол жерге мүмкін камера керек шығар. Біздің жағдайымызда біз кіріп келгенде көзіміздің алдында бәрі. Баламыз да көзіміздің алдында, тәрбиешіміз де көзіміздің алдында, жұмыс істегіміз келсе біз ондай бәріне қадағалаймыз біз. Қазір өзі бір әлеуметтік желіде сондай үрдіс болады, иә? Бір қайбір жылдары естеріңізде болса, мынау жаңа туған баланы тастап кету деген бір әдет пайда болды, иә? Ақтөбе облысында деді, Жамбыл облысында деді, Атырау бірінен кейін бір қаптап, өзі ана жаңбырдан кейінгі саңырауқұлақ сияқты дейді ғой, қаптап кетті. Енді соңғы кездерде осы балабақшадағы орын алатын бассыздықтар тарату үрдіске айналып кетті. Күнде ана WhatsApp-ты ашуға қорқасың ғой, ұрып жатқан балаларды, теуіп жатқан балаларды көрсетіп жатады, оның қайдан шығып жатқанын ешкім білмейді, бірақ соның бәрінің ұсталынып жатқаны осы камера арқылы білініп жатады. Осының бір ата-анасы камераны тексереді, арқасында әшкере болып жатады. Біз көрмегеніміз қанша та. Әрине, сондықтан да мен сөзіме тұздық болсын, осы әлеуметтік желіні кезіп жүрген осындай бір атышулы видеороликке назар аударайық, одан кейін әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Лордада орын алған жағдай, қараңыздар. Итак, мен болмасын, ол онсыз да, мен қайде отырсыз қойды, мұнан басын көтер. Істемеш өйтіп. Істемеш өйтіп. Былай көтер. Ең өлем, ең өлем. Ал, балалар, біздің алғашқы тапсырмамыз Лурия Шенгер. Енді қараңыз, бұл мемлекеттік балабақшадағы түсірген камера емес, бұны тағы телефонға түсіріп тұр қайда. Бұл енді жақында ғана таралған бейне көрініс екен, Бижан ханым, сіз көрдіңіз осы видеоны? Бұл бойынша жұмысшы топ құрылып. Жазаға тартылды ма бұл? Енді жұмыстан кеткен туралы ақпарат алдық. Бұл енді осымен тоқтат деп айта алмаймын. Бұл әрине бұл басқа да педагогтарға үлкен сабақ, сондықтан бұл бағытта жұмыс одан әрі Қызылордада болып жатқан жағдай ғой. Бұл енді Қазақстанда қаншама балабақша бар, иә, қаншама елді мекен бар, қаншама балабақшада қайтып болып жатқан оқиға болуы әбден мүмкін, иә. Бұл жай ғана байқадыңыздар, телефонның ұялы телефонмен жай ғана түсіріп алған. Егер ол адам жаңағы осыны түсіріп алып таратпағанда, бұл адам одан арға жұмыс істей беретін еді. Өздері түсіріп, өздері оны салып ғаламторға, өздері масқара болып отыр. Мен бұл жерде сұрақ қойғым келіп отыр, арамызда психолог маманы отыр, Гүлмира Пірназарова. Бұл кісінің істеген іс-әрекетіне қарап, сөйлегеніне қарап,
негізі денсаулығында ауытқушылық бар деп ойлауға бола ма? Болады, болады. Ауытқушылық бар. Психологиялық тұрғыдан ауытқушылық бар. Оның өмірінде көп қиыншылықтар көріп өскен ба, агрессия бар. Агрессия бар. Оны енді сол агрессиясын бала арқылы шығарып отыр. Меңгерушілерге бір кеңес болсын, өзімізге де ата-ана ретінде де, осы тәрбиешіні қабылдамас бұрын оның қандай да бір белгілері болатын шығар, қандай белгілеріне біз назар аударуымыз керек. Бұның бойында агрессиясы бар екен, бұның кішкентай кезі қиын болды екен деп жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз ғой. Қандай белгілерге біз назар аударуымыз қажет? Жұмысқа қабылдар алдын психологиялық тұрғыдан тестін өткізуге болады. Мысалы, қанша тестке жауап бергенімен кез келген адам, ол кейбір жерінде өтірік жауап беруі мүмкін. Ал сүйрет тесті ол ұсталады. Бұл өзінің агрессиясын көрсетеді. Сол жаңа сүйрет салып жатып ақ, жай гүлді салатын болса да ол бәрібір білдіріп отырады. Сол себептен енді біздер көбінесе ресурсный тест қолданамыз. Әсіресе сол тестті сіз өзіңіз өткізесіз ғой. Балабақшадағы отырған меңгерушілер енді жұмысқа қабылдайтын сол кісілер ғой. Психологтары бар ғой. Психологтарыңыз бар ғой. Психологтар жүргізіп отырасыздар ғой, бақылайтын. Әрине. Жарайды, рахмет. Балабақшадағы жағдай жұртшылықтың жағасын ұстатты. Сенің балаңды да өлтіреміз, өзіңді да аямаймыз деп жазылған. Бұл жерде енді ол жаппай осылай, балабақшалар осылай деп пікір туғызатындай әңгіме туғызудың қажеті жоқ. Агрессиясын бала арқылы шығарып отыр. Ол халыққа жағдай жасап ашылғаннан кейін қазір ғой балабақшаны жауапты тұрмайды ғой. Бұл ертеңгілік деп айта алмаймын. Бұл жерде өзара тәрбиешілер, жоғалды жастар өздері. Жоқ, наурыз деп тұр ғой мереке. Жоқ, наурыз десе, жоқ, наурыз десе, наурыз. Кейпкер ретінде костюм киіп алған, араларында балалар жүр мінекей. Ол сіз 100 жерден камера қойыңыз. Бала сіздің ішіңіздегі жан дүниеңіздің бәрін көріп тұрады. Біздің студиямызда белгілі ақын Алмахан Мұхамедқалиқызы келіп отыр. Алмахан апай, видеоны көрдіңіз, иә? Жалпы балабақшалардың жағдайы сізге де бір кісіде таныс болу керек деп ойлаймын. Өзіңіз не айтасыз? Рахмет, мен бағанадан бері бүкіл пікірлердің бәрін тыңдап отырмын. Енді ақын деп ел мойындап жатқаннан кейін ақынның араласпайтын жері болмау керек. Негізі мұндай ортаға тек балабақшада істейтін мамандар менен басшылар емес, осындай қоғамға араласып жүрген зиялы қауым адамдар қатысу керек. Қандай қайшылықтар болып жатыр, қандай мәселелер көтеріліп жатыр, осының бәрін олар сырттан бақылағанша ішке кеп қатысып өздерінің пікірлерін білдіру ол міндеті. Қоғамның қайраткерлері деген менің ойымша солар ғой деп ойлаймын. Енді бағанадан бері мен түйіп отырған мәселе, біз үш мәселеге мән бермей отырмыз. Ең бірінші, бала тәрбиені отбасынан алады. Бала тәрбиесі бестен басталады дейді. Отбасындағы тәрбиені алып келген ата-ана бала ес білгеннен кейін баласын жетектеп балабақшаға келеді. Бала менен баланың тәрбиесіне назар аударған ата-ана алдыменен сол балабақшаға әкеп отырған балабақшаның қызметкерлерімен табысу керек. Ата-ана менен тәрбиеші бір болу керек. Ол сол екеуі ұғысу керек, ол екеуі өзектес болу керек, екеуі пікірлес болу керек. Сонда ғана бала бір жақты тәрбие алады. Бала ата-анасының тәрбиесіне көне ме, бала бақшаның тәрбиесіне көне ме, екі жақты бала. Одан кейін мен бір жалпы келіспейтін дүнием, бізде айтып отырмын ғой, отбасылық тәрбие болу керек, одан кейін ортаның тәрбиесі болу керек, ең бастысы ұлттық тәрбие болу керек. Біз қазақтың ұлттық тәрбиесін қазақ алмаса, кім алады басқа? Бізге Американың тәрбиесі, орыстың тәрбиесі әрине жаһандану үшін қажет шығар, бірақ біздің тамырымыз тереңдеу үшін біз ең алдымен ұлттық тәрбиені беруіміз керек. Ұлттық тәрбиені беретін кім? Ол ата-ана, одан кейін тәрбиеші. Одан кейін бізде мынандай мәселе бар. Дипломға қызмет жасайтын тәрбиеші бар, одан кейін нағыз ұлтқа ұрпақ тәрбиелейтін тәрбиеші бар. Біз осы екі тәрбиешіні ажыратып алмай, жаңағы мәселеден біз құтыла алмаймыз. Ол сіз 100 жерден камера қойыңыз, 100 жерден бақылау қойыңыз, ол ішіндегі жан дүниесі балаға жатып тұрмағаннан кейін, ол бәрі өзінің. Бала деген ол жай дүние емес, бала деген ол пластилин, бала деген алмаз, бала сіздің ішіңіздегі жан дүниеңіздің бәрін көріп тұрады. Сіз өтірік тәрбие беріп жатырсыз ба, шын тәрбие беріп жатырсыз ба, сіз шын ниетіңізбен алдына бір тәрелке тамақты қойып жатырсыз ба, жоқ әлде желкелеп әкеп қойып жатырсыз ба, бала оның бәрін біліп отырады. Ал баланың көңіл күйі оған жатпағаннан кейін бала сізді жақсы көрмейді. Ал жақсы көрмеген жерде бала өзінің шын ниетіменен жаңа ортаға бағына алмайды. Біз осы мәселені ұғымыз керек. Рухани тәрбиеге келіп отырсыз, дәл осы тұста экранға назар аударсақ, сосын тағы да жалғастырамыз. Ау,
That's all you got. That's all you got. Бұл бұйыл Наурыз мерекесінде балабақшада мерекелік шара ғой. Сол жерде орын алған жағдай неке көріп отырсыздар. Алмахан ханым, пікіріңізді білсек. Біздің ертеңіміз осы балабақшадан басталады. Ертеңіміз бесіктен басталады. Тамыры тереңдемеген ұлттан ертеңге күмән дұрпақ туады. Бала қай ұлттың тәрбиесін алса, ертең есейгенде сол ұлттың қызметкері болады. Сондықтан да жаңағы менің сұрағымның жауабы осы, бұған ешқандай кереметтей пікір айтып, жөндеп түзетудің қажеті жоқ. Бала деген нені көрді, соны істейді. Қандай тәрбие көрді, соны алады. Сондықтан да біз жаңағы ең бастысы екі дүниені біз бөлшектеп алуымыз керек. Нағыз бала тәрбиелейтін мамандар, одан кейін дипломға қызмет ететін мамандарды тауып алуымыз керек. Нағыз бала тәрбиелейтін мамандар демекші, біздің келесі қонағымызды мен тағы да таныстыра кетейін. Жазира Ақниязова, ертегі балабақшасының әдіскері. Видеоны көрдіңіз. Мерекелік шаралар осы күйінде өткізіле ме екен шынында да балабақшаларда? Бұл әрине жан түршігерлік жағдай болып тұр. Өзім көріп отырып та қорқып отырмын. Енді бұл жаңаға айтқан сияқты болып тұр ғой. Жаңаға бір құмалақ, бір қарымайын айды шірітет дегендей болып тұр. Әрине бізде бұлай өтпейді. Бізде барлығы жоспарланған. Бізде жылдық жоспар жасалады. Жылдық жоспардан бұрын бізде бірінші өзіміздің мемлекеттік бағдарламамыз бар. Сол бағдарламаға сай, онан кейін жылдық өзіміздің балабақшамыздың жоспары болады. Мерекелік бағдарламаларды сіздер алдын ала жоспарлайсыздар. Солай ғой, иә? Сол жоспарға сәйкес өтеді. Ата-аналар келіп қатысады, иә? Мен мына видеоға қарап отырсам, ата-аналар жоқ сияқты. Жоқ, ата-аналар жоқ сияқты, мерекелік шараға келмеген. Балалар енді бұл жерде былай болмаған. Ол тәрбиешілер өздері кіріп, өздері үшін бір жасайын деген, бұлар өздеріне ғана жасаған. Енді бәріміздің жаңа ортақ пікіріміз қалай? Бір бала ортада, е? Сол баланың тәрбиесі. Өзіміздің болашағымыз деп қарайтын болсақ, әрине оның алдында кез келген үлкен, сол баланың алдында соған үлгі болып көріну керек. Ал енді балабақшадағы бұл жалпы ертеңгіліктердің өзі міне әдіскерлер айтып отырғандай, нешін ұйымдастырылады? Ата-ана үшін ұйымдастырылады. Онда баланың қаншалықты жетістікке жетті, қалай тәрбиеленді, не үйренді, соны ата-анасына көрсетеді. Ата-анасы міндетті түрде қонақ болып келеді. Бұл ертеңгіліктер ата-анасыз өтпейді. Өтпейді. Ал мына жерде бұл ертеңгілік деп айта алмаймын. Бұл жерде өзара тәрбиешілер, жоқ әлде жастар өздері басқадай ұйымдастырған, басқадай бір жоқ, Наурыз деп тұр ғой, мерекелік. Наурыз десе, ретінде костюм киіп алған, араларында балалар жүр ме екен? Жоқ, қалай десе де, Наурыз енді Наурыз деп жазып отырғаны мен бұның аты жөні жоқ, кім екенін әз білмей отырмыз. Мен бұны көргенмін, іздеп те көрдім, кім екенін әлі біле алмай отырмыз. Анықталмады әлі. Бірақ кім екенін белгісіз болып тұр. Өйткені сурет те анық емес бұл жерде. Беттері де анық емес. Дегенмен бұл ертеңгілік деп айтуға болмайды. Ертеңгілік емес. Әлеуметтік желіде кең тарағаннан кейін әке шешелерді көріп отыр ғой, ата-аналары бұл балалардың. Ол енді балаларына жаны ашымайды ма екен? Енді ата-аналар көріп отырса, қандай балабақша екен, оның меңгерушісі кім екен, хабарласа болатын шығар, иә? Бижан ханым. Біз енді бұл видеодан кейбір адамдар үшін бұл енді қалыпты жағдай болуы мүмкін, иә? Жай ғана билеп жатыр, онда тұрған не бар деген сияқты. Енді Бижан ханым айтып жатыр, таба алмадық деп. Әлеуметтік желідегі видеолардың иелерін табу қатты қиын шаруа емес. Бұл жерде бір екі адам, үш адам болса мейлі, бұл жерде қанша бала бар, қанша тәрбиеші бар. Сондықтан да мен ойлаймын, біз көп адам мән бермеуі мүмкін, көп адамға қалыпты жағдай болуы мүмкін. Бірақ бұның астарында біз сананы улау деген нәрсе жатыр, иә? Рухани азғындық дегеніміз осындайдан басталатын сияқты. Өйткені ол жаңадан өсіп келе жатқан бала, бұл есте сақтау қабілеттері өте жақсы дамыған уақыттар бұл балалардың. Мына көріністің бәрі өмір бақи көз алдыларында қалады. Мына естіген музыкалар да солай, иә? Сондықтан да мынау
рухани деп жатымды жаңағы Алмахан ханым жақсы айтты ғой. Осының бәрі баланың ең алғашқы тәрбиеге, болашақ үлкен өмірге деген қадамыз балабақша арқылы басталады, иә? Балабақша, мектеп, жоғары оқу орны деп қарайтын болсақ, бұл өмір бақи миында қалатын дүние. Сондықтан да бұған көзді жұмып қарамау керек сияқты. Әлеуметтік желілерді ашып қалсақ, осы балабақшадағы бассыздық деген мынау көршілес жатқан мемлекеттердікі болсын, өзіміздікі болсын, өте көп тарап жатыр. Бұл енді қазір өте көп тарап жатыр деген сөз күннен күнге асқынып барады деген сөз. Осындай видеолардың бәрін жинақтап, иә, бұл мемлекеттік құзырлы органдарға жеткізіп, бұлар көп, бұны әрқайсысының соңына түссеңіз әрине ол уақытыңыз да қалмайды. Бәрін жинақтап, үлкен республикалық бір методикалық әдістемелік бір жиналыстар жасап, тәрбиешілердің бәрі көріп білу керек қой мынаны, ата-аналардың бәрі білу керек. Бұл талқыланды. Бұл әңгіме де жаңа алдыңғы да бұл ол кеңінен талқыланып жатыр. Бұл тек қана біз бүгін ғана көтеріп отырған жоқпыз. Сол сәтте қалай пайда болды, сол сәт соған жауапты құзырлы органның бәрі қатысуда бұл шаруаға. Сондықтан міндетті түрде бұл әрине бұған шектеу қойылады, тосқауыл. Екінші бір жағдай ескеретін. Қазір бұл видео демекші телефондағы түсіретін дүние ғой, кез келген ситуацияны түсіреді де қазір лақтыра беретін болды, иә? Ол оның негізі бар, негізі жоқ дегендей. Ол оның барлығының бір ар жағында әрине астары бар деп іздейтін болса, біз сол жұмыспен отырамыз. Ол әрине біз жайдан жай қарайтын шаруа емес. Біздің егер болашағымызды ойлайтын болсақ, иә, бәрі өзіміз біліп отырғандай соны бүкіл біздің рухани құндылықтарымыздың дәнін сол мектепке дейінгі жаста салатын біліп отырып, сол қандай жағдайда болады дегенге бәріміз соған бір жанашырлық танытатын болсақ, әрине ол жалғыз педагогтың, не болмаса жалғыз құзырлы органның емес, бүкіл ата-ананың, қоғамдағы кез келген сол өмір сүріп жатқан кез келген азаматтың бір құзырындағы жанашырлық танытып, шынымен де осыған пікір білдіріп, мына осындай рас, даже пікірлерді де бәрін оқып отырмыз, иә? Біздің азаматтар бұған өз пікірлерін білдірді, қарсылықтарын да білдірді. Сол арқылы да тіпті бұның жат екені танылды халыққа. Ендеше бұл тәрбие мәселесі қай қазақты болса да ол жанын толғандырады. Біздің үйге көтерілген бұл мәселеде біз әрқайсымызды қазір сезінеміз жауапкершіліктің қаншалықты мойнымызда тұрғанын, және ары қарай болашақта бұлардың болдырмаудың жолы қалай болу керек. Біз жасап отырған, беріп отырған, бұл тәрбиешінің қолына беріп отырған мына білім мазмұны әбден екшеленіп, әбден баланың қабылдауына дайындалып, түсінігіне ыңғайланып, жасына сәйкестендіріп, және сол бала енді сол жастағы бала не біліп шығады енді сол жасының жылдың аяғында деген одан күтілетін нәтижеге дейін беретін болдық қой. Соншалықты стандарттап қойдық та, енді соған қызмет ететін тәрбиеші ғана керек болып тұр да. Ендеше тәрбиешіге не керек? Бәрі алдында тұр ма? Тек қана оның сіздер айтпақшы, тек қана оның адамгершілік қатынасы керек, және оның жауапкершілігі керек. Мен мына баланың алдында жауаптымын, осының тағдырына жауапты тұлғамын, ертең өзімнің алдынан шығады ау деп түсінетін болса, сол адамгершілікті, ол қателік жібермеу дейді. Алмахан ханым, жаңа сіз айтып кеттіңіз, 20 жыл бұрын балалардың тәрбиесі басқаша еді, тәрбиешілер басқаша еді дейсіз. Мен өзім балабақшаға барған кезде, ол 20 жыл бұрын емес, енді 30 жылдан асқан шығар, бірақ сонда да менің есімде әлі күнге дейін қалды. Басқа ешқандай бір сәттер қалған жоқ, осы сәт қалды. Менде құлағымды тырнағымен шымшып қанатқан тәрбиешілер болды, тіпті ұрған тәрбиешілер де болды. Психикалық ауытқушылықтары бар тәрбиешілер ол кезде де болған. Жарайды, халықтың пікірін білсек, сауалнамаға назар аударайық. Мемлекеттік балабақшаларда терезені ашып тастайды, баланы әрдей ауырту үшін жаңағы 10 күн келеді, 10 күн келмейді деп, жаңағы қарағыс болар келмейді деп сөйтіп естіп жататын. Балабақшаға барса да жаңағы тамақ бермейді екен дейді, біреулер естісімін дейді. Оларды ұрып, біреулер димедрол беріп ұйықтатады дейді, ол да дұрыс емес. Біреулер телевизорды қосып қойып, өздері бетімен шай ішіп отырады мысалы. Көріп отырық масқара жағдай, жаңағы Қызылорда облысында ма болыпты ғой соны. Енді астанада ондай болуы мүмкін емес шығар. Бір случайға қарап бүкіл балабақшаны жамандауға біз тегіміз, правамыз жоқ. Күмәні болса әрбір ата-ана барып балабақшаны қарауына, не жеп жатыр бала, қалай бала, қандай жерде ұйықтайды, немен ойнайды, оның бәрін кіріп қарап көруге құқығы бар. Баланың тәрбиесіне де байланысты шығар деп ойлаймын. Сол тәрбиешілердің ұрып соғуы, ұрсуы тыңдамайды ғой бала деген қанша дегенменде. Бір тәрбиешіге 10 шақты бала болады. Оның барлығын қарау, несі тамақ беру, ойнату, барын қарап жүру ол қалай, оңай емес. Қаттал сөйлемегенмен болмайды, өйткені бала көп. Неше түрлі тәрбиеші бар, жаңағы үйлеріндегі проблемаларын шеше алмай жүріп, жаңағы жұмысына келіп оның бәрін
шығарады нервсін балалардан алуы мүмкін. Өздеріңіз көріп отырсыздар, сауалнамаға қатысқандардың біразы тәрбиешінің жағдайын түсініп, тәрбиешіге жан ашып отыр. Топта бала көп, оның арасында бұзық балалар да болады. Сонда да Гүлмира ханым, психолог ретінде сізге сұрақ қояйыншы, қаталдық пен агрессияның айырмашылығы бар шығар? Балаға деген бірінші ол сүйіспеншілік болу керек. Баланы жан дүниесімен жақсы көру керек. Мен ондай тәрбиешілерді білем. Шынында да баланы апарған кезде бала бар қоя көкірегін дейтеріп, ана тәрбиешіге жапсады. Мен сондай тәрбиешілерді көрдім. Ол себебі баланың тілін таба білді. Баланың ойынан шықты. Мысалы, мейірімін аямады. Мейірімін аямады, иә. Сол себептен тәрбиеші біріншіден онда сондай керемет қасиет болу керек. Балажан болу керек, бір сөзбен, иә. Сүю керек баланы. Бижан ханым, сізге сұрақ енді. Түсінікті ғой, балалардың арасында бұзық балалар болады. Егер сол тәрбиешінің тілін алмайтындай бұзық бала болса, топта, негізі содан бас тартуға болады ма? Құқылы ма? Жоқ, бас тартпайды. Керісінше, ол балабен жұмыс жасайды. Ол егер сол баланы зерттейтін болса, неге бұзық болды? Бала неге бұзық болады? Балаға бір нәрсе жетпейді, сосын бұзық болады. Ата-анасының тарапынан, не болмаса педагог тарапынан. Өздеріңіз де барлықтарыңыз білесіздер. Балаға назарыңыз аудармай қойсаңыз, өз балаңыз қасыңызға келіп, қолыңызды шымшып, әртүрлі өзінің сізге деген қылықтарын көрсете бастайды. Ол не деген сөз? Ол маған назарыңды аудар деген сөзі. Ол тікелей айтпаған мен. Тура сол сияқты, отбасында да егер ата-анасына мейірімі қанбаған болса, ол бала бір нәрсе іздеп жүр. Ол басқадан күтеді. Егер байқап қарасаңыздар, күтуші жалдайтын отбасын қарасаңыздар, балалар көбінесе күтушіге жақын болады. Өйткені күтуші оған бар ниетімен қарайды. Ата-анада кейде оның мейірім жетпейді, уақыт жетпейді. Міне осындай жағдайлардан балада рухани қанағатсыздық пайда болып, ол өзінің мінезінен көрсетеді, байқатады. Жақсы, қазір біз экранға назар аударайық. Өз мемлекетіміздегі болып жатқан балабақшадағы жағдай бейнеленген. Өте көп жерлерде, әлеуметтік желіде көп таралды. Бұл енді сол бір наурыз мерекесі сияқты, иә? Қарасаңыздар, тәрбиешілердің алдындағы дастарханға бір қарасаңыздар, және балалардың алдындағы дастарханға бір қарасаңыздар. Менің білуімше бұндай мерекелік шараларға ақшаны жинайтын мына дастархан жасауға, иә, осындай мерекелік дастарханды ата-аналар ақша жинайды, қателеспесем. Яғни ата-аналардан жиналған ақшаға мына жерде тәрбиешілер той тойлап отыр деп айтуға болатын сияқты. Бижан ханым, өзіңіз айтыңызшы. Бұл жерде әрине, бұл әлі де талқыланып жатқан әңгіме ғой. Бір ертеңгілік болып тұр, наурыз мерекесі сол уақытта шыққан дүние болып тұр ғой. Ана керемет бай дастарханның басында отырған тәрбиешілер ме, ата-аналар ма? Ол ата-аналар мен тәрбиешілер болуы мүмкін бірге. Енді қандай ата-ана өзінің баласына құр бауырсақты беріп қойып, өздері жаңағыдай шалқып тамақ жеп отырады деген ой сұрақ келеді бұл жерде. Бұл сұрақты біздің қойып отырғанымыз, бұл енді наурызға неге бұндай ақша жинамайды? Неге? Кешіріңіз, сіз айтыңызшы, осы сурет жайлы анықталып жатыр ғой. Анықталып жатыр. Қазір мынау таңда біздер міне 2016 жылы барлық балабақша мекемелері, жеке балабақшалар, өздеріңіз білесіздер, иә, қолымызға приказ алдық. Қалалық білім басқармасынан, яғни ақшалай, сыйлық, жаңағы ата-ана арасында ақша жинау, соның бәріне тыйым салынсын деген. Сол бұйрықтың негізінде біз өзіміз балабақша ішілік бұйрық шығарып, бүкіл ата-аналар комитетінің төрайымдарын, мүшелерін бәрін шақырып, болған ертеңгіліктен кейін соны айтып, талдап, мына сот желідегі айтылатын хабарлама, яғни мәнсіз болмасын, көңіл аударыңыздар, осындай Фейсбукке осындай мәселелер талқыланады. Міне бүгінгі күнде ақша жинауға болмайды. Жинаған жағдайда тәрбиеші де, сол жинаған ата-ана да ұйымдастырған, екеуіңізді шақырып, жауапқа тартыласыз деген сұрақтар көтеріліп, біздер соны алдында айттық. Өйткені бізге бұйрық түскеннен біз оны орындауға міндеттіміз. А қазір міне соңғы міне 2 жылда, мен бұрынғыны айта алмаймын, соңғы 2 жылда бұндай балалар мен ата-аналардың арасындағы чайпидия деген отырыс деген мүлдем жоқ. Балабақшаларды бір ғайбаттау, бір сіздерге бір ауыр тиетін жағдайларды көрсету емес жалпы мақсат, иә. Осы суреттер арқылы, осы видеолар арқылы жалпы осындай қоғамда келеңсіздіктер болып жатқанын білу керек, иә. Қоғамның әрбір азаматы білу қажет деп ойлаймыз. Сондықтан да біз осыны біліп, осының түбін зерттей алсақ, осының түбіндегі себепті қарап жатырмыз, салдарын анықтай алған жағдайда бұндай кемшіліктер де азаюы керек деген ойдамыз. Біз сараптадық, көрермен өзіне қажетін өздері таразылай жатар деген ойдамыз. Студияға келгендеріңізге үлкен рахмет. Балабақша тәлім тәрбиенің ошағы, баланың бойындағы жақсы қасиетті де жаман қылықты да қалыптастыратын орта осы.
Ендеше ұрпақ тәрбиесі ұлт болашағы екенін естен шығармайық. Балаларымыздың болашағына бейжай қарамайық. Бүгінгі айтылған жүрек ауыртар жағдайларға жол бермейік. Біздің үйде де, сіздің үйде де. Амандық болсын.